Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге Майра Салпекқызы. Бүгінгі видеода қияр мен еттен ерекше оңай әрі дәмді салат жасайтын боламыз. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен етімізді осындай бөліктерге бөліп, жұқалау етіп, ұзыншақ етіп турап алатын боламыз. Кез келген етті қолдана аласыздар, мен жылқы етін қолдандым. Сиырдың, қойдың еті де бола береді. Етімізді турап алғаннан кейін сковородкамызға майымызды құйып, қызғаннан кейін етімізді салып, жақсылап қуырып алатын боламыз. Асты шытырлай бастаған кезде жарты бокал суымызды құйып, бетін жауып қоятын боламыз. Егер тұз аз болса, тұз қосып, жақсылап қуырып жіберсеңіздер болады. Енді сәбізімізді ашып дайындап алдық, өткіштің осындай майда жағынан ұзындау етіп өткізетін боламыз. Барлығын сәбізді осылай өткізіп алатын боламыз. Неке, енді осы дайын болған сәбізімізді етіміздің үстіне қосып, жақсылап қуырып жібереміз. Сіздер сәбізді осылай шикідей қоса беруге де болады, мен осылай кішкене қуырып жібергенді жөн көремін. Кішкене жұмсарып, өте әдемі болып тұрады, дәмі де керемет болып шығады. Осы сәбізіміздің үстіне тұз аз болса кішкене тұз қосамыз, содан кейін осындай чесновымызды майдалап қосатын боламыз. Содан кейін жақсылап араластырып, бір бұқтырып аламыз. Және де достар, үстіне 3 қасық соевый сосымызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Енді қиярымыздың екі жағын жақсылап кесіп алып, одан кейін осындай ұзыншақ болса 3 бөлікке бөлеміз, болмаса кішірек болса 2 бөлікке бөліп, осындай видеода көрсетілгендей тураймыз. Осылай турағаннан кейін ортасынан тағы да қиғашынан бөлетін боламыз. Сонда біздің қиярымыз өте әдемі көрініп тұрады. Бір жағы ұзыншақ болып, бір жағы жіңішкерек болып, өте әдемі көрінеді. Тура видеода көрсетілгендей турасаңыздар болады. Перецімізді осындай сары түсін алдым мен, өйткені менде қызыл помидор қосылады, жасыл қияр бар дегендей, сондықтан осы сары түс өте ерекше вид береді, сондықтан осындай сары түсін алуға кеңес беремін. Осындай ұзын шақ қылып, видеодағыдай тұраймыз. Помидорымызды да екі жағын осылай бөліп алып, ұзын шақ қылып, турап шығатын боламыз. Неке барлығын осы қосқаннан кейін үстіне біздің етімізбен сәбізімізді қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Үстіне осындай кез келген көксөкті қосаластар, мен петрушка қостым. Үстіне тұзымызды салып, көз мөлшеріме дәміне қарай тұз саламыз. Жақсылап араластыратын боламыз. Және де достар, біздің салатымыз ашты салат болғандықтан, осындай кез келген аштыны қолдана аласыздар. Мен осындай ұзыншақ аштыны 3 бөлікке бөліп, 3 талын қостым. Және де қара бұршымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Мінекей достар, біздің өте оңай әрі дәмді болып шығатын салатымыз дайын болды. Өте керемет сондай дәмді болып шықты. Кішкене аштысын көп қоссаңыздар, бұл ашты салат ретінде де кетеді. Және де хея деп те атауға болады. Хеяны басқа түрлері де өте көп. Мен маған осы түрі өте қатты ұнады. Және де кішкене петрушкамызды турап қос жердім чекідей. Және де үстіне осылай кинжут сүйіп қойсаңыздар, өте керемет дәм береді. Достар, міндетті түрде жасап көріңіздер, сөзсіз керемет дәмді болып шығады. Біздің отбасымызға өте қатты ұнады. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Және де қонақтар келе қалған жағдайда осы салат өте оңай әрі тез дайындалатын салат. Сіздермен болған Керең Қамайра Құлан. Құландық келінен қандай да бір рецепт күтсеңіздер, комментарийге жаза кетіңіздер. Және де достар, менің арнама тіркелгеннен кейін қоңыраушаны басып қойыңыздар. Келесі видеода осындай печеньеден жасалатын торттың рецептімен бөлісетін боламын. Бұл торт өте ерекше дайындалады, және де әрі тез дайындалатын торттардың бірі. Міндетті түрде арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сол кезде сіздер менің видеомды ең алғаш болып көретін боласыздар. Сау болыңыздар!